досын қайтыс болғанына. Сол үшін біз бұл жерге келдік. Бірақ ондай жағдайға осы жүйенің адамдар бізге ондай жағдайды істеуге берген жоқ та. Өздерің көріп отырсыңдар, жан жақты барлық полиция тұр. Біз енді мүмкін 20 шақты адам келген шығар, бірақ оларға да жол бермей осылай ұстап тұрды. Сол айтайын дегенім. Сіздер гүл соғып, гүлдерді гүлді қоя алмадыңыздар ма? Жоқ, ондай жағдайды істей алмадық. Ондай гүл салуға да ондай жағдай болған жоқ. Думан Мұхаммед Карим не үшін отыр? Ол да шындық айтқан үшін. Сол үшін. Бір жарым жыл болды. Сол үшін ол отыр қазір. Сондықтан ол қандай біздің қазір тәуелсіз мемлекетіміз? Ешқандай тәуелсіз мемлекет жоқ. Жай бостандық сөздеріміз жоқ. Новый Казахстан дейміз. Иә, жаңа Қазақстан дейміз. Мен уже ұмытып қалдым, жаңа Қазақстан. Барлық оңыл ұмытылды. Ол тек қана сөзде қалған жаңа Қазақстан. А жалпы міне келе жатқан міне паркке кіріп едік, басталды міне басым қысым дегенде. Басымдық да қысымдық басталды. Міне қарасаңыз, міне жан жақта барлық полиция тұр. Ана жақта солай болды да. Документ тексереміз дейді. Міне документіміз қолымызда бәріміз. Документ болды, бітті, олар не имеет права. Документ жоқ болса онда 3 сағатқа барып тексеруге болады. Документіміз қалтамызда. Не деген сұмдық бұл? Негізі гүл қоямын да, гүл қойып кетеміз деп ойладым. Гүл шоғын қойып соны елге Айдостың несін гүл қойып қайтамыз деп келгенбіз, бұл басқа ештеңке жоқ. Енді не ол?